Ассалаумағалейкум, менің есімім Әділбек. Көбісі білетіндер бар шығар. Осы каналда мен ағаштан заттар жасау жүргізгенмін. Өзім мамандығым ағаш шебері, плотникпін. Дәл қазіргі сәтте ол жұмысты тастап кеттім. Сондай жағдайлар болды. Енді мінекей, оқуға түстім высшийға. Енді жұмыс істеуге уақыт жоқ, не істерімді білмей отырмын осылай. Енді мен оқудан кейін блогерствоны, ёб твою мать, медиа контент, яғни блогерлік кәсіппен деймін ба, хобби деймін ба, сонымен айналысу керек болып тұр. Себебі жұмыс істеуге мүлдем уақыт жоқ. Маған стройкаға шығып кетуге болатын еді, стройканы білем, бірақ стройкаге уақыт жоқ. Товаркамен айналысуға болады, бірақ пока что товарканың жақсы табыс көзін таба алмай жатырмын, оған да кәдімгідей уақыт керек. Ал пока мынау медиа контентпен айналысайын деп жүрмін. Камерам бар, бірақ не түсіретінімді білмеймін. Сондықтан осы видеоны түсіріп жатырмын. Мына бір апта болды, мына ішкенім зет, ойнаған Дота. Енді бір нәрсе түсіру керек. На хуй с ним, осы видеоны жүктеймін, может, бір идеялар пайда болатын шығар күнде бір нәрсені түсіріп жатсам. Бұл енді маған пока табыс әкелмейді, кредит дохуя, тұратын жері нихуя, пока на жегенің дошик, нах, ішкенің горилла деген сияқты болып тұр ғой. Все, давай, салам алейкум.